Абай қазақтың ғана емес, түркі әлемінің рухани әкесі. Абай адамзатқа қажет дейді Түркияның мемлекет қайраткері Намык Кемал Зайбек. Расымен ақ, Абай тек қазақ ұлтының ғана емес, жалпы түркі әлеміне қажет ұлттық идеологияны берген ұлы ойшыл. Бағдарламаның бүгінгі кейіпкері тарих ғылымдарының кандидаты Бейбіт Қойшыбаев. Қош келдіңіз аға. Бүгінгі бағдарламада Абайдың қай шығармасына тоқталамыз? Мен қара сөздеріне тоқталсақ деп ойлаймын, өйткені қара сөздер жалпы өте маңызды ғой мына барлық жағынан. Соның ішінде 25-ші сөз туралы шағын өзім білгенімді айтып бергім келеді, өзім түсінігімді қалай түсіну керек деген ұғымда. Мархабат. 25-ші сөзде жалпы оқу білімнің маңызын көп айтады Абай атамыз. Түсіндіреді өз заманына қарай. Ол кісі 19-шы ғасырда өмір сүрді ғой. 19-шы ғасырдың аяғына қарай жазылған сөз. Онда сол туралап айтқан мынандай сөз бар. Орысша оқу керек дейді. Өйткені хикметте, малда, өнерде, ғылымда бәрі орыста бар дейді. Орыстар мына заманына қарай көп озық, көп нәрсеге жетті. Соны егер тілін білсек, соны оқуын білсек, ғылымын білсек, біздің көзіміз ашылады, көкірек көзіміз ашылады дейді. Жалпы орыстың ғылымының, оқуының, мына дүниенің кілт екенін басып айтады. Мен осы ой бүгінгі күнге дейін бізге орыстың тілі дүниенің кілті деген тұжырыммен жетті. Әлі күнге солай айтылады. Әлі күнге біздің арамызда азаматтар, осы саясатпен шұғылданатын адамдар, азаматтар осыған мән беріп, орыстың тілін ешқашан ұмытуға болмайды. Осындай орыс Абайдың өз ойы деп айтады. Әлемдік тілдердің бірі ретінде айтады. Иә, ал енді бұның менің ойымша бұны кішкене тереңірек түсіну керек та. Абай жаңа әлгінде айттым, 19-шы ғасырда айтқан сөз деп. Өйткені ол заман бөлек, ол отарлық заман. Ол Ресей империясының отары болды, қараңғы болды халық. Ол халықтың сол қараңғылығын ескеріп, халықты жарыққа алып шығу үшін орыстың көршіміз ұлы өріс, соның қарамағына кірдік қой, соны оның өрбілін үйрене отырып халықты көтеру керек деген ойды айтты. Ол айтады, қазір бізде орысша оқығандар бар дейді, бірақ сол орысша, орыстың ілімін, ғылымын біліп алып, қазақтағы да жесек екен, қанасақ екен деп оқиды дейді. Олай емес, олай болмау керек дейді. Біз орысты, орыстың тілін оқығанда, ғылымын үйренгенде, қазақты алып шығуға оқуымыз керек, қазаққа қорған болу үшін оқуымыз керек дейді. Содан кейін, егер орыстың тілін білсек, ұлықсыған орыстар, мындай сөз бар, ұлықсыған орыстардың озбырлығынан қорғануымызға болады дейді. Өйткені бәріне ортақ заң бізге де білсек, қорғана аламыз дейді. Сонда орыстың тілін білу, орыстың заң тілін білу арқылы заң білу. Егер заң білсек, орыстың озбырлығынан, отаршылдық озбырлықтан құтылар едік дейді. Міне ұлы Абайдың осындай сөздері болған. Абай ақсақал атамыз 4-ші жылы қайтыс болды. Ол кезге дейін орыс мына Түркістанда жаулап алған, Түркістан өлкесін, біздің Талай өлкесін толық жаулап алды. Содан кейін мектептер ашты. Бірінші сол 19-шы ғасырдың 67-ші жылдары Түркістан өлкесінде ашты орыс түзеу мектептерін. Сол кейін 20-шы ғасырдың басында дала өлкесінде қазақтың арасында ашты орыс қазақ мектептерін. Ондағы мақсат не еді? Ондағы мақсат сол орыстың тілін үйрету. Сол орыстың тілін үйрету арқылы орыстың мына былай қарағанда аккультурация дейміз ғой, орыстың мәдениетіне тақалту. Ол енді шындап келгенде бүгінгі енді оймен дұрыстап арыптасақ ол орыстандырудың алды, ассимиляцияның алды, алғашқы басқышы. Басыбалдағы иә? Иә, басқышы. Ол енді мақсат, ол біздің Абай айтқан өсиетке тура келді өзі. Абай орысша біл дейді, бұл мен орысша саған мектеп ашып беріп отырмын дейді. Онда мақсат ол балаларды оқытты. Әкімшіліктің берік кәдімгі қызметшісі болатын етіп тәрбиеледі. Қыз балаларды оқытты, қыз балаларды былай деп есептеді. Бұл қазақтың қыздары болашақта аналар. Ертең олар отбасы болады. Сол кезде қазақтың отбасына орыс мәдениеті жатсынбай кіру үшін қыздарды осы бастан орыс мәдениетіне тәрбиелеу керек деген. Көрдіңіз бе қандай астарлы үлкен саясат? Бір жағынан қате деп айтпайсың, дұрыс та. Бірақ біз үшін, біздің ұлттық мүддеміз үшін ол кішкене зиянлау жағы болды ғой. Мен біз иә орысты үйрендік, баса алдық дейміз, бір жағынан орысша үйренгеніміз балаларымыздың, жастардың сол кездегі. Ал қазақ тілін алып шығуға кезінде дұрыс әсер етті. Патшалықтың уақытында орыстандыру саясаты осындай неменен қатаң жүргізілгенменен белгілі дәрежеде пайдасы да болды. Мысалы орыстар айтады, сол кезде бұлардың енді идеологтар ол жағын жақсы жұмыс істеді, қазақтың өмірін зерттеді. Бұл жалпы орыстың тілін жаңарту тілі етуіміз керек, модернизация тілі етуіміз керек, қазақтың санасын ашуымыз керек. Ол сана орыс мәдениеті тақалту түптің түбінде империяның кәдімгі азаматтарын тәрбиелеу деп. Сөйтіп орыс түзеу мектептері, орыс қазақ мектептері арқылы не істеді? Бұл империяның ағарту жүйесіне сол мектептерді қосты. Сөйтіп іс жүзінде кәдімгі
орысша тәрбиелеуді үлкен кең жолға қойды. Мені осы мәнінің бәрінің мәніне бармай, біз тек қана бірақ жағын орыс тілін оқы дегенді ғана санамызға сіңірікті, соғып алып, осын күйін алып келеді. Ал енді қайырғы заман бөлік қойынды. Одан кейін Абай заманынан бері қандай өзгерістер болды? Үлкен ірі өзгерістер болды. Одан қоғам өзгерді. Совет заманында орыс тілін оқыту мәселесі мүлдем қатты алға қойылды. Совет заманында қазақты қырғынға ұшыратуды өте жолға қойылды. Үш дүркін үлкен апат, алапат, ашаршылық болды. Ұлттық апат жүзінде. Орнына көптеген басқа жұрт келді. Қазақтың арасына. Сондықтан енді орыс тілін мәжбүрлік болды. Кезінде Ленин айтқан. Мына патша үкіметі оңбаған ақымақ үкімет дейді. Олар мына орыс тілін зорлап кіргіземіз дейді. Орыс тілін зорлап кіргізудің керегі жоқ. Орыс тілін үйренуге мұқтажы туғызса жетеді. Бүт-бүт-бүт өзі үйренеді дейді. Мен сол мұқтаждық совет үкіметі туғызды. Ана большевиктер, Лениннің большевиктері үкіметке келген уақытта іс жүзінде орыс тілінсіз күн көре алмайтын жағдай жасады. Қазақтар орысша басын үйренді, ол жай үйренген өз алдына, әлден кейін орыс қойып жіберді ғой балаларын. Қазақ мектебіне бермейді, орысша оқытады, балам түк білмейтін, мүлдем бір орысша ауылда қазақша оқытты. Осындай жағдайлар ұшыратты. Оның ақыры, мен біз енді тәуелсіздікке жеттік қой, бірақ тәуелсіздікке қандай сапамен жеттік? Тәуелсіздікке біздің белгілі бір бөлігі таза орыстанған, ассимиляцияланған қазақтың белгілі бір бөлігі екі тілді біледі бір қарағанда, бірақ орысшаға бейім, жан орыс болып өткен. Белгілі бір бөлігі енді ұлтқа жақындау, осындай деңгейге өтіп жеттік. Соның енді мына тәуелсіздікке қалай өту керек? Соның енді ұлттық мүдден ойлау керек. Ұлтты жаңғыртуды ойлау керек мысалы да. Сол тұрғыда енді бізге мына Абайды терең оқып, дұрыс түсініп, сол орыс тіліне қандай мән берген, қайыр заманда қалай мән беру керек деген дұрыс түсіну, менің ойымша осы мына 25-ші сөзді оқығанда мейлінше көз жете түседі. Мұнда ол кісі ескерген бәрін. Ол қандай жағдайда қалай өту керек, Абайдың орыс тілі қандай бізге қызмет атқарады деген мәселені. Осы тұрғыдан қарау керек деп ойлаймын. Қазір ойлап қарасақ енді тіл мәселесі өзі әлі шешілген жоқ қой, білесіздер. Біз бәріміз еліміз жақсы көреміз, тәуелсіз ел дейміз. Міне, бірақ сол тілдің өз орнына бармаған 30 жылдан бері біздің мына орыстанған азаматтар еңбегі болды. Біздің орыс тілді орыстанған азаматтардың өкінішке қарай билікте солар болды, билікте сол сияқтыларды тартты, өздері сияқтыларды. Сөйтіп іс жүзінде біздің ана советтің уақытында қазақ советтік социалистік республикасы деген қазақ республикасы болып тұрған нәрсені келді да енді іс жүзінде не істеу керек еді? Ана идеологиялық бөліктерді алып тастау керек. Советтік социалистік дегенді алып тастаса қазақ республикасы болып қала береді. Ал соны олар мына орыстанған азаматтар олай емес, бұл тек қана қазақтық емес, біздің де отанымыз орыстардың және орыс еместердің. Сондықтан бұл Қазақстан республикасы болып ертеңде өткізді, өтті. Ал енді ол дұрыс па? Тарихи тұрғыдан дұрыс емес. Бірақ солай болып келе жатыр ғой, мейлі болсын. Енді тым болмаса осы жағдайда қазақтың тілін өзінің торына қондыру керек қой. Міне 30 жылда әлі істей алмай келатырмыз. Өйткені біздің істелуге тиіс шара кешегі патшаның уақытындағы, советтің уақытындағы отарлық шаралардың бұзу, оның орнына жаңа жағдай жасау. Біз осы құлдық санадан арыла алмай келгеніміздің бір себебі осы емес па? Бір себебі әрине осы орыс тілі ғой. Орыс тілі міне Абайды дұрыс оқу керек деп отырғанбыз ғой. Абайды біз бір жақты ғана қарап, біз міне іс жүзінде құлдыққа түскенімізден қарамадық. Санамыз құлдыққа түскен. Жалпы Абайдың қара сөздерінің өзі бұл бір көркем шығарма емес, оның өмір сабақтарынан алған түйін ғой. Сөз жоқ, үлкен философия, үлкен сабақ бізге өмірден алынған. Әрі соны түсініп оқыса, оны бүгінгі күнде әдемі түсінуге болады және міндетімізді түсінуге болады. Бұл мысалы үш жүйені басынан өткізген қазақ қой, иә, Абайдың бұл сөзінен кейін жаңағы патшалық кезең бар, советтік кезең бар және тәуелсіздік кезең. Енді тәуелсіздіктің өзіне 30 жылдан астам уақыт өтіп кетті. Бұл осы үш буында Абайдың бұл сөзін дұрыс түсінбегендігінің әсері деп ойлайсыз ба? Солай деп ойлаймын мен. Абайды терең түсінбегендік. Өйткені Абайды бір жақты ұғады. Қазір де мына қазақ тілін біздің жігіттер көбірек айтады ғой. Сөйтсе ол Абайдың өзі айтқан орыс тілін үйрен деп. Сендер не айтып отырсыңдар деп соғады. Ал енді Абай орыс тілін үйренді, бірақ қандай ситуацияда, қандай ахуалда және не үшін үйренді? Ол ана озбырлықтан құтқару үшін халқыңды, халқыңды алға апару үшін үйренді. Жағдай сондай еді ғой. Тіл дегенде осыны кешенді түрде, комплекс түрде қарау керек және Абайды осылай түсініп қарау керек деп ойлаймын. 25-ші сөзге мән беріп отырғандығым сол. Рахмет аға әңгімеңізге. Бүгін бағдарламамызға келіп, біздің уақытыңызды бөліп, Абайдың әрбір сөзінің астарында біздің ұлттық құндылығымыз және ұлттығымызды айшықтайтын бірден бір жаңағы тіліміздің тереңінде жатқанын айтқаныңыз үшін, өз пікіріңізді білдіргеніңіз үшін алғыс айтамыз. Аман болыңыз аға. Рахмет өздеріңізге де. Табыс тілеймін. Рахмет. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада жолығам. Жүздескенше.